Мемлекеттік органдар қызметіндегі бірқатар заң бұзушылықтарды Батыс Қазақстан облысы прокуратурасы анықтады. Заңсыз шешімдер мен кемшіліктер тұрғын үй және жер саласында сондай-ақ мемлекеттік кірістер органдары тарапынан тіркелген. Бұл мәселе облыс әкімінің бірінші орынбасары, қала әкімі және бөлім басшыларының қатысуымен өткен прокуратура отырысында қозғалды. Толығырақ сюжетте. Қазақстанда 2 жылдан астам уақыт бойы жаңа әкімшілік іс жүргізу рәсімдік кодексі жұмыс істеп келеді. Алайда мемлекеттік органдардың жұмысында бірқатар олқылықтар орын алуда. Осылайша Батыс Қазақстан облысындағы тексеру нәтижелері бойынша прокурорлар мүмкіндігі шектеулі балалар мен көп балалы жанұяларды тұрғын үй кезегінен негізсіз алып тастағаны анықталды. Азаматтардың өтініштерін қарау барлық мемлекеттік органдар қызметінің басты әрі маңызды бағыттарының бірі. Ол өз құқықтарын мен заңды мүдделерін қорғау мақсатында сол органдарға жүгіне мүмкіндігі конституциямен кепіл берілген. Азаматтардың өтініштеріне мемлекеттік органдардың қаншалықты уақытылы назар аударын халық сенімінің деңгей жалпы алғанда қоғамдық саяси жағдай тұрақталығы көрінеді. Сондай-ақ прокурорлар қалалық жер комиссиясының қызметіндегі заң бұзушылықтар туралы, соның ішінде кәсіпкерлерге жер учаскелерін беруден негізсіз бас тарту туралы фактілердің болғанын мәлімдеді. Облыс соттарының тарапынан бизнес субъектілерімен мемлекеттік органдарының әрекеттерімен келіспеу фактілері бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет тарапынан бірнеше кеңестер де жүргізді. Алайда бүгінгі күнде кемшіліктер әлі де жалғасып жатыр. Сондықтан жоғарыда аталған кемшіліктерді болдырмау мақсатта қосымша іс-шаралар қабылдау қажет. Қала әкімі Миржан Сатқанов көп жағдайда кәсіпкерлерге берілген жер телімдері игерілмейді және күтілген нәтиже ақталмайды деп есептейді. Сондай-ақ қала басшысы бұл мәселені реттеу үшін заңнамаға өзгерістер енгізу керектігін атап өтті. На огороде все спрашивают землю. Біз 2000 жарымға жуық өтініш қабылдаймыз. Қиындықтар бар. Бизнесті қолға алып, өзісін ашқысы келетіндер көп. Бірақ бұл әрдайым ақтала бермейді. Адамдар бақшасы үшін 500 гектар жер сұрайды. Сіз осынша гектар жер беруді орынды деп ойлайсыз ба, жоқ па? Мен қарсымын. Менің ойымша заңға түзетулер енгізу керек. Айдана Каримова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.